Саламатсыз ба? Алмы институтта ақпараттандыру мен компьютерлендіру пәні бойынша бүгінгі қарастыратынымыз 4-ші тақырып. Ақпараттық білім беру ортасы. Қарастыратты сұрақта жоспар бойынша 3 сұрағымыз бар. Бұл білім беруді ақпараттандырудың мемлекеттік бағдарламасы жайлы. Білім беруді ақпараттандырудың техникалық базасы және негізгі базалық құралдары және ақпараттандырудың негізгі бағыттары. Осы тақырыпта 2 сағатқа созылады. Білім беруді ақпараттандыру бағдарламасы мектеп оқушыларын компьютерлік оқытуға ақпараттық қатынастық технологиялар АКТ деп қысқартып айтқанда, саласындағы қазіргі заманғы жетістіктерді олардың белсенді игеруіне Қазақстан Республикасында бір тұтас ақпараттық білімдік ортаны жасауға бағытталған. Осының барлығы ақыр соңында білім берудің сапасын жаңартумен арттыруға, мектеп оқушылары мен болашақ кәсіпқойлардың ақпараттық мәдениетін қалыптастыруға, әлемдік қоғамда Қазақстан азаматтарының мәдени аралық және тілдік қатынастары үшін негіздерді жасауға бағытталған болады. Қазіргі уақытта білім беруді ақпараттандыру бағдарламасы кең ауқымда сипатталды және білім берудің барлық саласында кәсіптік мектептерге, колледждерге, жоғары оқу орындарына, институттарға және кәсіптік кадрлардың біліктерін арттыру курстарына тарады. Ақпараттық қатынастық технологияларды оқу процесінде енгізу және білім берудің жай-күйін сараптау мен талдаудың шек келтірмейтін мәліметтерінің негізінде басқарушылық шешімдерді қабылдау есебінен білім беру сапасының деңгейін арттыру. Жалпы білім беру ұйымдарында бір компьютерге 16 оқушыдан келеді. Ауылдық жерлерде 18. Интернет желісінде мектептердің 98% қосылған. Ауылдық жерлерде 97%. Кең жолақты интернетке 37,3% мектеп қосылған. Мектептерді лингафондық және мультимедиалық кабинеттермен жабдықтау жұмыстары жүргізілуде. Бұл кабинеттерде қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде сабақтар өтеді. Бағдарламалық қамтамасыз ету басқаруды, бақылауды және оқушылармен қарым-қатынасты жасауды, сонымен қатар мұғалімге толық бақылауды қамтамасыз ететін мүмкіндік береді. Қазіргі таңда 3450 мектеп лингафондық және мультимедиалық кабинетпен жабдықталды. 2007-2008 оқу жылынан бастап республиканың мектептерінде онлайн оқыту жүйесі енгізілуде. 4 жылдың ішінде 3571 мектеп интерактивті кабинеттермен жабдықталған. Сонымен қоса 1721 мектеп республикалық бюджеттен жабдықталған. Онда 5 кабинеттен бар, 2 универсалды және 3 физика, химия және биология пән кабинеттері. Бұл мектепте кең жолақты интернетке 512 килобайт секундына жылдамдығымен қосылған. Жергілікті бюджет есебінен интерактивті кабинеттермен 1850 мектеп жабдықталған. Онлайн сабақтарын өткізуге арналған тиісті бағдарламалық қамтамасыз етулер бар білім порталы сабақ кезет арқылы жұмыс істейді. 2007-2010 жылдары апта сайын жалпы білім беретін пәндер бойынша 300-ден астам сабақтар мен сыныптан тыс іс шаралар өткізілді.
қазіргі таңда әрине бұның бәрі көп жазылып жатыр. 2010 жылдың наурызында білімдегі инновация атты халықаралық форум өткізілді. Форумның мақсаты білімдегі ақпараттық технологияларға байланысты кең сұрақтарды талқылау, озат IT компаниялардың жаңа жабдықтарын көрсету. Қазақстандық білім беру порталында алғаш рет үздік сандық ресурс атты қашықтықтан конкурс өткізілді. Үздік электрондық ресурстар, электрондық дауыс беру үшін Қазақстандық білім беру порталында портал edu.kz орналастырылды. Ақпараттандыруды әрі жалғастыру мақсатында Білім және ғылым министрлігі электрондық оқыту жүйесін енгізу жұмыстарын жүргізуде. Бұл қалалық және ауылдық мектеп білімнің теңістіруге технологиялық сауатты азаматтарды дайындауға бағытталған. E-learning жобасын екі кезеңде жүзеге асыру қарастырылған. Біріншісі, 2011 мен 15 жылдары, екіншісі 2016 мен 20 жылдары. Жоба мектептерді цифрлық білім беру ресурстарымен жылдамдығы 4-10 мегабит секундына болатын кейін жолақты интернетпен оқу процесін және статистиканы толық автоматтандыру. Электрондық журнал, кітапхана, сабақ кестесі, күнделік апта аналарға SMS арқылы хабарлау. Мұғалімдер мен оқушылар ең үздік білім беру ресурстары мен оқыту технологияларына қол жеткізеді. Енді атап кетсек, қазіргі жағдайда міне план 2010 жылдан бастап осы жоспар құрылған. Қазіргі кезде осы көп жұмыс жасалып, бүкіл бәрі осы қазір қолданыста болып отыр. Өздеріңізді көз көріп біліп отырсыздар. 2011 жылы Қарағанды облысы, Астана және Алматы қалаларының 44 білім ұйымдарында пилоттық жоба басталып кетті. Осы мен сабақ аяқталды. Сабақтың аяғында мына әдебиетті көрсетіп отырсыз, сізге осы әдебиет бойынша қарастырасыздар және келесі сұрақтарға жауап беру керексіздер. Бекіту сұрақтары 3 сұрақтан тұрады. Білім беруді ақпараттандырудың мемлекеттік бағдарламасы жайлы сұрақ бойынша. Екіншісі, ақпараттандырудың қандай негізгі бағыттары бар? Білімдегі 3-ші сұрақ. Білімдегі инновация халықаралық форумның мақсаты неде? Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.